Сәлеметсіздер ме оқушылар? Көңіл күйлеріңіз қалай балалар? Барлығыңызға сәттілік тілеймін. Қазір бізде математика сабағы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы 14 санының құрамы деп аталады. Барлығымыз дәптерімізді ашып, бүгінгі күннің жадын жазайық. 21 қыркүйек және 14 санын көркем әдемі етіп екі жолға толтырайық. Жарайсыздар балалар. Бүгінгі сабақта сіздер бір таңбалы және екі таңбалы сандарды ондықтан аттап өту арқылы ауызша қосуды және азайтуды, екі бір таңбалы саннан 14 санын құруды үйренетін боласыздар. Сендер қандай үй жануарларын білесіздер? Мысық, ит, тоты құс және төрт түлік малдар. Олардың адам өмірі үшін пайдасы өте көп. Мына суреттерден қарайтын болсаңыздар балалар, төрт түлік малдар да бар және үй жануарлар да бар. Олардың пайдалары өте көп екен. Ал сен білесің бе? Мысық өте саққұлақ жануар. Қорегін аулағанда дыбысын сездірмей, саусақтарының ұшындағы тырнақтарын майлы табанына жапсырып алып білдіртпей жүреді екен. Ал ит нағыз ет қоректі жануар. Тістерінің ішінде ең жақсы дамығаны азу тісі. Иттің есту, көру, иіс сезу мүшелері өте жақсы жетілген. Балалар, неліктен мен бұл жануарлар туралы айтып тұрмын? Себебі балалар, бүгінгі біздің ортақ тақырыбымыз менің сүйікті үй жануарларым деп аталады. Сіздердің де өздеріңіздің ұнататын үй жануарларыңыз бар екенін мен білемін. Жақсы балалар, ендеше оқулықтағы 30-шы бетке назар аударайық. Бірінші тапсырмаға қарайық. Суреттерге мұқият қара. Суреттен не байқадың? Аквариумдағы балықтарды көріп отырсыздар. Аквариумда алтын балықтардың саны қанша? Кәне санай қояйықшы. Алтын балық 9 екен. Ал көк балықтар қанша? Көк балықтар 5. Ендеше балалар, сандық сәуле арқылы осы суреттер бойынша өрнек құрастырып, мәнін тауып көрейікші. 9 пен 5-тің қосындысы. Сандық сәуленің бойынан 9-ды тауып аламыз және оған 5-ті қосамыз. 9 санына 5 санын сандық сәуле арқылы қосатын болсақ, келесі саннан бастап 5 рет аттаймыз. Яғни 9-дан бастап 5 рет аттаймыз. Яғни 14 болады. 9 пен 5-тің қосындысы 14-ке тең. Енді балалар, тиімді тәсілмен есептеу үшін біз 9 пен 5-тің қосындысының өрнегін табамыз, жазамыз. Содан кейін барып бірінші қосылғышты 9 ол жазамыз. Сол 9 санын толық ондыққа жеткізіп аламыз. Ол үшін 5 санын 1 мен 4 санының қосындысы түрінде жіктеп аламыз. Яғни 9-ға 1-ді қоссақ 10, толық ондыққа жеткіздік. Содан кейін 4-ті оған қосамыз. 14 болды. Енді азайту амалы. Қосындының мәнінен немесе 14-тен балалар 14-тен 6-ны азайтайық. Ол үшін не істейміз балалар? 14-ті жазамыз және 6-ны 4 пен 2-нің айырмасы ретінде жіктеп аламыз. Себебі 14-тен қаншаны азайтқанда 10 болады, сол санды жазамыз бірінші жіктейтін сан ретінде. 14-тен 4-ті азайтамыз, 10 болады, 10-нан 2-ні азайтамыз, 8 болады. Енді балалар, номері 2-ші өрнекті қарайық. Тексеру арқылы есепте дейді. Барлығымыз дәптерімізге жазамыз номері 2-ні. Бұл жерде жіктемей-ақ бірден есептеп жазып көрейік. 14 пен 5-тің айырмасы 9-ға тең. 18 пен 6-ның айырмасы 24-ке тең. 14 пен 9-дың айырмасы 5-ке тең. 44 пен 9-дың айырмасы 36-ға тең. Осылайша екінші бағанында есептерді, өрнектерді дәптеріңе жазып ал. Сонымен бірге балалар, 14 санының құрамын атап көрейікші.
9 пен 5, яғни 9 пен 5-тің қосындысы 14, немесе 5 пен 9-дың қосындысы 14. 8 пен 6-ның қосындысы 14, немесе 6 мен 8-дің қосындысы 14. 7 мен 7-ның қосындысы 14 екен. Ендеше балалар, үшінші есепке назар аударайық. Әрбір есепке өрнек таңда, өз таңдауыңды түсіндір, есептерді шығар, берілген кері есептерге есептер құрастырып оларды шығар дейді. А нұсқасын оқимын. Аквариумда 14 балық бар. 6 балық қызыл, ал қалғандары көк. Неше көк балық бар? Есептің әуелі қысқаша шартын жазамыз. Бізге не белгілі балалар? Барлық балық белгілі. Яғни жарты 3/3 қойып, барлығы 14 балық деп жазамыз. Содан кейін не белгілі? Қызыл балық белгілі. Ал көк балық белгілі ме? Белгісіз. Ендеше біз көк балықты белгісіз деп аламыз. Шешуін табамыз. Не істейміз балалар? Барлығы белгілі, қызыл балық белгілі, көк балықты табу үшін барлығынан қызыл балықтың санын азайтамыз. Содан кейін барып жауабын жазамыз. Жауабын жазу үшін қайда қараймыз балалар? Сұрақтың алдындағы сөзге қараймыз. Аквариумда 6 көк балық бар дейді. Міне балалар, біз тура есепті шығардық. Енді балалар, ән нұсқасына қарайықшы. Аквариумда 6 қызыл және 8 көк балық бар. Барлығы неше балық бар? Не белгілі балалар? Қызыл балықтың саны белгілі 6, және не белгілі? Көк балықтың саны белгілі. Не белгісіз? Барлығы белгісіз. Барлығын табу үшін не істейтін едік балалар? Қосу амалын пайдаланамыз. Шешуін табамыз және жауабын табамыз. Жауабын жазу үшін міндетті түрде сұрақтан кейінгі немесе сұрақтың алдындағы сөзге қарау керек. Есепті жазып ала қояйық. Бұл балалар қандай есеп? Бұл кері есеп. Жарайсыздар балалар. Ендеше балалар, номері 4-ші тапсырманы ауызша орындайсыңдар өздеріңіз өз бетімен жұмыс. Одан кейін 5-ші тапсырмаға назар аударайық. Өрнектер құрастырып, олардың мәнін тап дейді. 9 пен 4 сандарының қосындысына 5 санын қос дейді. Балалар, барлығымыз назар аударайық, мұқият тыңдайық. 9 пен 4 сандарының қосындысына 5 санын қос. 2 амалдан тұрады, себебі бұл жерде 3 сан бар, және жақша арқылы жазылады бұл өрнек. 9 пен 4 сандарының қосындысы, яғни 9-ға 4-ті қосамыз. Бірінші амал жақшаға аламыз. 9 пен 4-тің қосындысын жақшаға аламыз, және оған 5-ті қосамыз. 8 пен 6 сандарының қосындысынан 7 сан азайт. Бұл да 2 амалмен шығатын өрнек. Бірінші амалды міндетті түрде жақшаға аламыз. Себебі бен деген сөз бар. 8 пен 6. Жақша ашылған, 8 пен 6-ның қосындысы жақша жабылған, және 7 сан азайт дейді. Азайту 7 болады. Ары қарай өздеріңіз үлгі бойынша есептеп дәптерге жазып ала қояйық. Міне балалар, біздер бүгін 14 санның құрамымен таныстық. Ендеше балалар, бүгінгі сабақта өзіңнің үйренгеніңді мына кесте бойынша толтыра қойыңыздар. Яғни білгеніңді, үйренгеніңді, құрастыра алатыныңды, шығара алатыныңды, мәнін таба алатыныңды білдіріп, қалай меңгергеніңді білдіру үшін, егер барлығын түсінсең, қосу таңбасын қой, ал егер түсінбесең, азайту таңбасын қоя қой. 14 санның құрамын білемін. 2 бір таңбалы саннан 14 санын құруды үйрендім. Есептің қысқаша шартын құрастыра аламын. Есеп шығара аламын. Өрнектер құрастырып, мәнін таба аламын. Жарайсыздар балалар. Олай болса, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Тапсырмалардың барлығын дәптеріңе жазып, маған жіберуді ұмытпа. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.